Check the mic and make sure it sound right, boys. It's alright. Е, досым, қалайсың? Жағдайың қалай, жақсы ма? Менде настроение деген бешеный. Настроение көтерейін ба сенің? Қада, қада, қада. Ну нахер. Отец. Құрметті достар, сіздерге бір жақсы жаңалық бар. Біздің Әліби досымыз бен Адриана ханым екеуі өздері жақсы бір платформа арқылы ақша табады екен. Сол дәл сол нәрсені сіздерге де үйретеді және де мен мына жерге аккаунт қалдырып Ал, құрметті достар, атышулы MG. Не бүлдірдің? Не бүлдірдің, досым? Короче, құрметті МГлар, бүгін Мерстің артын кішкене түртіп алды. Түртіп алды емес, қиратып алдым десей. Бүгін Люкс FM дейтін. Everywhere we go, make it hot with my maraca. Shake, shake, shake. Like, oh! You want it. We got it. Достар, жақында жаңа жоба, қиындықпен келген қызық кеш келген дегенді қосып алған сондай жоқ екен. Бүгін Асу ағамызбен не болайын деп жатыр, кішігірім әшейін осы жерде ғана жекпе жек сияқты. Осы жердегі Е, Оля тәте. Иә. Пусть отмечает Елену. Хорошо. Можно Елену отметить? Да. Шығасың ба? Шығасың ба, Асу? Осыдан кейін спарринг. А у вас семга есть или семга, как называется? Семга? Да. Так. Дизельдің крышкілері керек. Сөйтіп үш свеча алтыға бөлінді. Мынау сок вино сияқты болсын деп алдым. Достар, бүгін менің жүріп атқан қызымның туылған күні екен. Соған орай мен бүгін романтикалық кеш жасасам. Кешке тамақты өзім қолдан пісірсем, бөлмені ертегі сияқты әсемдесем. Қалай идея? Сіздер көмектесесіздер ме? Және де, құрметті достар, дәл қазіргі 21 ғасырда ақша табудың жолдары өте көп. Кейбіреулер таза еңбекпен, жұмыспен, маркетингпен, инстаграммен, ютубпен де ақша тауып жатады. Және де мен, құрметті достар, бүгін сәттілік дөңгелек деген ойын арқылы ақша ұтып алдым. Ассалаумағалейкум, достар, баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Алматы қаласының ауа дәл қазіргі уақытта осындай тұманный ауа райы болып тұр. Бұндай ауа райда көбісінің настроениесі болмайды. Көбісі үйде жатып кино көргісі келеді, чипсы алып, рас қой, иә? Тағы да Бауырларым қасында, ата анам аман есен. Жөндетіп береміз. Шүкір, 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 бауыр. Тоқта, стоп, стоп. Не дейді? Жо, не дедің? Бауырлар аман болсын, жөндетіп береміз. Жоқ, сен өзіңе жауап бер. Жөндетіп береміз дедім ғой, братан, бірге егеміз. Мен Асқар, осыны сақтап бағанда қалай бүйтіп. Краска шашырап кетті. Полный вампир аман сау. Аман есен, главное, бас аман болсын деп отырық енді, өзіміз солай алдадық. Денеңе ештеңе болмады ғой. Бетің аман ғой. Денсаулық аман ғой. Ата анаң аман ғой, иә? Андай адамдар да болады ғой, адамның беті жарылып кетеді, андай бетін бірдеңе жырып кетеді. Әдетте сондай ситуация болып тұр, өзінің беті емес, еще өзінің арты емес. Міне, міне, машинасының артын түртіп алды. Түртіп кетті. Рахмет, брат. Еля бар, мына жақта Еля бар. Ау? Игіліңе. Гифке ойнатпаймын, жоқ, мен сыйлыққа немін ғой андай. Бүгін Медетпен бір жарысқа келсем, съемкаға. Асу братанмен келді, ол ұтылып қалды Медет, мен айта беремін ғой. Сөйтіп Асу братанға мынандай JBL подарок етті, оригинал. Осы JBL-ді маған подарок. Достар, черный өзінің орнын жіберді, қазір іздеуге шықтым, қазір көрсететін боламын. Олар жіберген жерге келдім. Міне, мына жерде жіберген, қазір көреміз. Оппана. Опа. Черныйдан заказ берген айфоным келді, жақсы жұмыс істеп тұр деп ойлаймын. Like I love осылар. Қайырлы күн! Достар, жаңа ғана бір жерден қызық бір факт көрдім. Титаник фильмінде кемеге қарағанда, үлкен кемеге қарағанда түсіріліміне көбірек ақша кеткен, ойлаңыздаршы. Бірақ сол Титаник фильмі қанша ақша кетсе де өзінің шыққан шығынын ақтап шықты деп ойлаймын. Қайырлы күн, МЖ-лар, қалайсыздар? Біздің кезіміздегі хит өлеңдер ғой. Екеуміз кездескенше. Бүгін Мерстің артын кішкене түртіп алдық енді. Түртіп алдық емес, қиратып алдым десей. Сол, енді сол, әйтеуір вампир аман есен, главный. Главный бас аман болсын, мен бітті, короче, бұл тірлік. Иә, братан? Иә, дұрыс айтасың, главный. Главный өзің амансың ғой. Асик уже шыдамы таусылды. Формам. МЖ-лардың бүгін шыға ма, нақты айтшы. Бүгін шығады. Сағат кешкі Кешкі сағат 1-2 сағатқа шығады бұйырса. Мынаған өтіп басу керек. Құрметті достар, сағат 6 болды, 7-де сыныптас 5. Аман есен, братан. Ештеңе болмады. Дым болған жоқ. Болды. Кішігірім осындай жағдай болды бүгін енді. Нормально енді. Ешнәрсеге көңіл күй түсірмейміз. Енді кішкене түртіп алып, нормально, нормально. Главный бас аман болсын. Аллай машинаның артын түрт. Ал, құрметті МЖ-лар, көптен күткен сыныптас 5 шықты. Дәл қазір свайпты көтеріп біздің YouTube арнамызға тіркеліп, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып, сыныптас 5 Дубайда. Достар, кеше шықпады емес, шықты. Дайын болды бәрі. Просто қатты түн болып кетті, сол үшін сала алмадық. Боқтап жатсыздар ма? Хорошо. Ұрғыңыз келіп тұр ма? Бүгін бүгін 115% шығады. Дайын тұр, қолымызда тұр. Өзіміз көрдік, өтті енді. Күшті енді, прям қатты күшті шыққан енді, кайф анан. Көрсеңіздер енді, мә, кешке дейін шыдаңыздар, кеште саламыз бұйырса. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Бүгін күн кішкене салқында болып тұр, жылы киініп жүріңіздер, тоңып қалмаңыздар. Менің шашым, иә, сіздерге тезірек шығайын деп тарауға да уақыт болмады. Бүгін шығады бұйырса. Азаны кешегі айтқан сұрақтарыңыз үшін ұстап алдым. Аза, қашан вайн түсіреміз? Бүгін. Бүгін болмай қалса? Бүгін түсіріп қоямыз, ертең шығарамыз. Күліп жүріңіздер. Эйде, кешкі настроение. Эй, болды. Эйде! Ой. Бір айтарым, құрметті достар, бүгін кешке сыныптастың 5-ші сериясы шығады, сондықтан да бір қуандық қояйын деп шештім. Ал жандарым, Алматы қаласы кішкене суық болып тұр. Балконнан шықсам уже үйге кіргім келіп, андай сериал көргім келіп тұрады ғой ондай ше. Және достар, сіздерге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздер ақшаны көп құртқан ұнай ма, әлде аз құртқан ұнай ма? Мына жерге опрос қалдырып кетемін, соны белгілеп кетсеңіз. Подъем! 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 Тұрыңдар, өміріміз ұйқыда өтіп барады. В общем, бұл менің идеям емес, бұл мына сіздердің идеяларыңыз. Сондай нәрсе істесе деген. Сен деп жатырмын енді. Ол қыз менің стористерімді көре алмайды, мен скрит етіп тастадым. Сол, ұят-ай. Брат, ренжімесең, свечаларды алайын, а? Просто керек. Свет бар ғой. Керек просто. Короче, свечаны бүйтіп үшеу ма? Алтау қылып тастау керек бөліп. Так. Қасық вилка мына жақта. Пышақ оң жақта ма еді? Қалай еді? Білмеймін енді, қолымнан келгені осы енді. Потолок осы. Романтик шықпайды менен, походу, ше. Енді ұнай ма, ұнамай ма? Твоя игра Короче, ол сен істеген. И раздолбала Көреміз. Мою душу на Братан, аяғыңа пакет жабысып қалыпты. Братан, братан, братан. А.